Сәлем бәріңе. Қазір біз бүгін ұбт 2019-да болған бірінші потоктың математика есептерін талдайтын боламыз. Енді давайте сразу бастай берейік. Әр түрлі есептер алдым. Прямо оңай есептер алған жоқ. Более қызық есептер шығаратын боламыз қазір. Біріншісі былай дейді. АБ БЦ-дыға бізде перпендикуляр дейді. АБ 4-ке тең, АДБ бұрыш 30 градусқа тең, БДЦ-дыға тоже перпендикуляр екен, СД 6-ға тең. И АЦ кесінісінің ұзындығын табыңыз дейді. Енді бұның бірінші суретін салу керек. АБ БЦ-дыға перпендикуляр деген, БЦ-д деп берсе, шақ мен ол енді үш бұрыш деген соға получается. Былай сайық. Немен Б, С, Д болсын енді. АБ, вот. АБ деген кесінді. Вот как раз мына үш бұрышқа жазықтыққа. Перпендикуляр болып тұр. Енді айтады, АБ бізде 4-ке тең дейді. АДБ бұрышы 30 градусқа тең. АДБ деген ортасында қырықтың бұрышы болады всегда. Мына градус. 30 градус мен жер. БД СД-ға перпендикуляр. То есть мынау мынаған перпендикуляр. То есть жер 90 градус бізде. СД 6-ға тең. Енді АЦ кесінісінің ұзындығын табу керек екенбіз. Вот 10 есепке осындай беріпті. Енді шығарайық. Так, мынаны табу үшін бірінші мына қабырғасын табамыз, осы арқылы мына қабырғасын табамыз, содан кейін барып ең соңында АЦ қабырғасын табатын боламыз. Енді қараңдар, мынау 90 градус қой, енді бізде перпендикуляр мынау мына жері 60 болады, сонда демек мынау 30, мынау 60, мынау 90 болса 30 градусқа қарсы жатқан катет гипотенузаның жартысына тең, то есть мына жер 8 деген сөз. 60 градусқа жатқан катет 30 градусқа жатқан катетке түбірасты 3 деп көбейте салса болды, 4 түбірасты 3 болатын жер. Ну все, демек мына қарбаласын тауып алдық біз. Ну, обычно негізінен Пифагор жүр. Немесе синустардың тікбұрыштарға арналған формуласы, қасиеттері. Енді мынау жерде бізде білеміз, мынау 90 градус. Демек, мынау тоже бізде тікбұрышты, үш бұрышты. Демек, мынау бір жері, мына қабырғасы бізде гипотенузасы. Енді гипотенузасын табу үшін тоже Пифагор арқылы табу. 4 түбірасты 3-ті квадраттайтын болсақ, 16 көбейтілген 3 бізде 48 болады, плюс 6-тың квадраты бізде 36. Сонымен 84 болады. Енді мына жер түбірасын аламыз, білеміз Пифагорды, түбірасын алу керек. Сонымен жер түбірасы 84 екен. Мына БЦ қабырғасы. И все, енді бізде АБ бар, БЦ бар, мына жер тоже 90 градус болады, өйткені мына перпендикуляр бізде. И все, мынау тоже бізде значение болады, тоже гипотенуза болады. Былай тұр, жер 4, мына жер түбірасы 84 деп. И все, енді мына гипотенузаны тапсақ, АЦ қабырғасының ұзындығы шығады. То есть 16 қосылған түбірасы 84-тің квадраты бізде 84. Қосатын болсақ, бізде 100. Енді 100-ді төбірден шығаратын болсаңдар 10 шығады. Демек бұл бізде Е нұсқасы болады. Есептің жауабы осы. Келесі есеп. И кстати, бүгін менде, к сожалению, микрофон болмай қалыпты. Обычно видео түсіріп жүрген едім. Но енді көмек болсын деп осы ноуттың микрофоны түсіріп жатыр. Так что енді көре бересіздер деп ойлаймын. Келесі есеп айтады. Еселігі 0,5-ке тең, шектеусіз кемелген геометриялық прогрессияның қосындысы екінші мүшесінен 24-ке артық дейді. Осы прогрессияның бірінші мүшесін анықтаңыз дейді. Так, еселігі қаншаға тең дейді? Еселігі бізде 0,5, ол бізде 2,1-ге тең. Шектеусіз кемелген геометриялық прогрессияның қосындысы екінші мүшесінен 24-ке артық дейді. S бізде B2-ден қанша? 12-ге артық. 24-ке артық деген сөз. Вот осылай. Бірінші мүшесін тамыз дейді. Енді шектеусіз кемелген геометриялық прогрессия деп келсе, онда бізде өзі бірақ формуласы бар. S тең B1 бөлінген 1 минус Q деп. И не істейміз, орнына қою керек. Так, мынаны не істейміз. B2 плюс 24 тең B1 бөлінген 1 минус Q деген 1-ден 2-ден 1 жазсақ, бізде қайтадан 2-ден 1 шығады. Енді қараңдар, мына B2 дегенді мен B1 деп жазамын. B1 көбейтілген Q ғой, енді ашып жазатын болсақ оны. Былай, вот. Енді Q-дың орнына сразу 2-ден 1 жазсақ болады, осылай. И мынақта 2-ден 1 болады. Мынаны мен былай қарай пропорция жасап көбейтемін. То есть 2-ден 1 көбейтілген B1 бөлінген 2 плюс 24 тең B1-ге, иә? Мына пропорцияны былай қарай көбейттім. Енді жақшаның ішіне көбейтетін болсақ, B1 бөлінген 4 плюс мынамен мына қысқаратты 12 тең B1 болады екен. Енді давайте ортақ бөлім бере салайық. 4-тен сонымен B1 плюс 48 тең 4 B1.
мына бөбірді былай қарай жіберсек 48 тең 3 бір бір тең 16 иә вот есептің бізге жауабы шықты ол е нұсқасында тұр екен дальше кеттік басқа есепке келесі мынандай есеп берген модулі мынандай модуль б мынандай арасында бұрыш мынандай и а плюс бұның модулін тап дейді ұзындығын тап деген сөз сонда вектормен берген есеп е негізінен оңай бұндай берсе 19 есепке берген бірақ оңай а плюс б десе қараңдар просто не істейсіңдер мынаның формуласы былай а квадрат плюс модуль б квадрат плюс 2 а модуль көбейтілген б модуль көбейтілген косинус альфа просто осы болады бізде формуласы и ең соңында төбелесін ала салу керек вот егер қараңдар мына жері минус деп келсе онда 2 а-ның алды минус болады то есть кәдімгі қысқаша көбейт формуласы сияқты енді вот шығарып көрейік мысалы 3-тің квадраты бізде 9 2-нің квадраты 4 бұл жерде енді плюс болғаннан плюс болады 2 көбейтілген 3 көбейтілген 2 көбейтілген косинус 60 градусы ол бізде 2-ден 1-ге тең сонымен мына мен мынау қысқартып дейік 9-а 4 тоғызса қанша 13 2 3-ті көбейтсек 6 қосамыз 19 иә енді түбір астына саламыз сонымен есептің жауап шықты міне с нұсқасы келесі егер а вектор және с вектор берілсе м-нің қандай мәнінде 3а және 2-ден 1 с векторлары перпендикуляр болады дейді осындай сұрақтар келіп жатыр екен перпендикуляр болады деген бізде қандай кезде егер екі вектордың скаляр көбейтіндісі бізде 0-ге тең болатын болса онда ол екі вектор бізде перпендикуляр болады вот ол үшін енді бізге айтып тұр ш мен демек ш мен с бөлінген 2-нің көбейтіндісі скаляр көбейтіндісін табу керек и соны 0-ге теңестіру керек ол үшін бізге ш-ны табайық бірінші а бізде қалай а бізде 3 минус 2 2 3 а деген просто мынаны 3-ке көбейте сал деген сөз сонымен 3 а бізде 9 минус 6 6 иә енді с вектор бөлінген 2 то есть тоже просто 2-ке бөле сал деген сөз с бөлінген 2 бізде қандай болады 4-ті 2-ге бөлсек 2 м-ді 2-ге бөлсек просто м бөлінген 2 дейміз минус 2-ні 2-ге бөлсек минус 1 бізде и все енді 2 осы екеуінің скаляр көбейтіндісін тауып 0-ге теңестіру керек скаляр көбейтінді деген x пен x-ін y пен y-ін z пен z-ін көбейтіп бір біріне қосу 9-ға 2-ні көбейтсек 18 минус 6-ға м бөлінген 2-ні көбейтсек қысқарады да қанша минус қысқарады 3 минус 3 м иә минус 3 м болады 6-ға минус 1-ді көбейтеміз сонымен минус 1 шығады минус 6 шығады енді осыны аламыз да 0-ге теңестіреміз 3 м-ді мен былай қарай жіберейін 18-ден 6-ны азайтсам 12 3 м былай қарай барады ештеңке емес енді үшті былай қарай барайын м тең 4 деп не шығады екен бізде ол бізде с нұсқасында тұр дальше кеттік так келесі төмендегі жауаптардың ішінен мына функциясының x тең 2 ln 2 нүктесіндегі туындысының мәні болатындарын көрсетіңіз дейді бұл не деген сөз бұл деген мына функцияның туындысын тауып x-тің орнына мынаны қой деген сөз енді бірінші бізге несін табу керек бізге туындысын табу керек бірінші жазайық 2-тен 1 е-нің x бөлінген 2 плюс е-нің минус x бөлінген 2 деген функция екен енді туындысын табатын болсақ f(x) бізде 2-ден 1 деген коэффициент болып тұра береді алдында көбейтіліп тұрған сан осылай көбейіп тұрса коэффициент болып тұра береді ол өзгермейді туынды тапқан кезде енді мынадан туынды табайық е-нің туындысы қалай еді x-тің туындысы көбейтілген ex болады бізде вот былай мынаның туындысы бізде x-тің туындысы көбейтілген ex енді сонда x бөлінген 2-ден туынды алсақ 2-ден 1 иә потом өз қайтадан жазамыз x бөлінген 2 потом минус x бөлінген 2-ден туынды алсақ минус 2-ден 1 потом өзін қайтадан жазамыз вот вот туындысын таптық енді бұл жақтағы 2-ден 1 давайте жақсынан сақтан шығарып жіберейін мен соны 4-тен 1 оқып кетеді мынау и ішінде е-нің x бөлінген 2 минус е-нің минус x бөлінген 2 дәрежесі қалады екен все туындысын таптық енді айтады x тең 2 ln 2 деген нүктені қой дейді так енді қояйық сонда 4-тен 1 е-нің x-тің орнына қоямыз иә білеміз 2 ln 2 бөлінген 2 минус 2 ln 2 бөлінген 2 и все сонда мыналар мен мынау қысқарады мынау мен мынау қысқарады қалды 4-тен 1 е-нің так ln дегенді мен толық жазайын иә ln деген бізде логарифм е негізді деген сөз е негізді 2 минус мында минус логарифм е негізді 2 болады вот енді білеміз қасиеті бойынша логарифм мынау бізде былай қысқарып кетеді сонымен 4-тен 1 2 қалады мына жақта мынаны былай қысқартуға болмайды мына алдында минус тұрса
Вот. Минус таламыз, мына дәрежесіне жібереміз қасиеті бойынша логарифм. Минус бір дәрежесі құрады. Мынау мен мынау қысқарады. Сонымен екінің минус бір дәрежесі бізде екіден бірге тең. Ортақ бөлінбесе екі. Төрттен бірді азайтамыз. Үш бөлінген. Төрт екен. Сонымен үш бөлінген бізде 16. Нет. Мен жерде екі мен екі жазып тұрмын. 8 сонда. Үш бөлінген 8 болады. Ол бізде е нұсқасы және қателеспесем с нұсқасы бар бізде. Вот осы есеп осылай бізде шығады екен. Келесі былай теория түрінде береді деп айтса болады. Дұрыс 5 бұрыш үшін ақиқат тұжырымдарды көрсетіңіз. Енді 5 бұрыш деген былай бізде. Иә, осылай. Нет, мына жерде 6 бұрыш болып кетті, мына былай істей саласыздар. Вот, короче, енді бұл жерде просто айта салайық, ішкі бұрыштардың қосындысы дұрыс. 5 бұрышты просто жақтайтын зат 540 градус болады бізде. Вот. 540 градус болса, демек, С дұрыс деген сөз, біріншіден. Потом, ішінде 5 бұрышы бар, общий қосындысы 540 болса, каждый бұрыш қанша болады? Әрине, 108 градус, демек, G. И все, демек, 108 градус болса, сыртқы бұрышын былай тұрады, сыртқы бұрышын былай жүргізе саламыз. Сызық. Мына жақтан былай, общий 180 болу керек, жазық сызықтікі. 108 мынау алып қойды, демек жақта 72 қалды. Сыртқы бұрышы 72 градусқа тең. Ол бізде Д нұсқасы. Вот мынау былай бізде былай шығады. Келесі бізде анықталма интегралды табыңыз дейді. Косинус квадрат x dx. Туындыдағы сияқты интеграл кезінде квадрат болса, былай интеграл асылы келмейді. Басқа жолынан іздеу керек, жүктеу керек басқаша. Енді бізде тригонометрияда формула бар, дәрежені түсіру деген. Енді дәрежені түсіру, то есть косинус квадрат x бізде 1 плюс косинус 2x деп береді. Бөлінген 2-ні. Вот осылай жазып аламыз. Енді осыдан барып алғашқы функция аламыз. Енді бұны былай жазып алу керек, бізге 2-ден 1 көбейтейік косинус 2x деп. Вот D. Енді осыдан барып интеграл аламыз. Мынанікі бізде 2-ден 1 x болады, мынанікі 4-ден 1 синус 2x болады. Енді бұл, надеюсь, оңай шығар алды. Вот осы бізде есептің жауабы болады. Енді ол бізде G-да тұр, по-моему, қателеспесем, и E-де тұр ғой деймін. Кеттік дальше. Келесі Y тең дейді. 2018-дің x дәрежесі плюс 2018 бөлінген x дейді. Функциясының анықталу облысын табыңыз дейді. Енді қарандар, анықталу облысы деген бізде x-тің қабылдайтын мәндері. Енді қарандар, мерге x-тің орнына қандай сан қоюға болады? Любой сан қоя бересіңдер. Енді 2018-дің бізде любой дәрежесі бола беруге болады. Мы білеміз, минус дәреже болсын, 0 болсын, плюс дәреже болсын. А вот мына жерде мынау бар бірақ бізде қарандар. То есть бөлшектің бөлімінде x тұр. Ал бөлшектің бөлімінде бізде қандай сан болмау керек? 0-ге тең болмау керек. Білеміз ғой, x тең емес 0-ге деп аламыз. Бөлшектің бөлімдегі айнымалы. И вот сонда бүкіл мәнді қоя беруге болады, кроме 0-ден басқа. Яғни 0 болса, мына жерде бөлінген 0 болады. Демек қалай болады? Е болады, минус x тен 0-ге дейін, 0-ден плюс x тен дейін. То есть, келеді да 0-ге тіреледі, сон 0-ді аттап, қайтадан дальше келеді деген сөз. Келесі параллелограмм қабырғалары мынандай дейді, ал бір бұрышы 45 градус дейді. Үлкен диагональын табыңыз. Параллелограмм сайық. Бір бұрышы 45 градус дейін, 45 деген бізде кішкентай бұрыш болғаннан кейін, ол бізде сүйір бұрыш болатын жер болады. Вот. Бір қабырға 4 дыбырасы тегілейді, екіншісі 6 дейді. Бізге үлкен диагональын табыңыз. Үлкен диагональ деген бізде мынау не. Ол кіші диагональ болады келесі. Енді сұраған бізге үлкен диагональ тап деген, не оны қалай табамыз? Бізге қарандар, мынау 45, демек мынау да 45. Қарама-қарсылар бірдей болады. Ал общий қосындысы бізде 360 градусқа тең болу керек. Бұрыштардың қосындысы, төрт бұрышта любой. Енді 90 болса, ар жағында қанша 360-тан 90-ды айтсамыз, 270 қалды. 270-ді 2-ге бөлсек, каждыйына бізде 135 градусын қалды. Мынау 135, анау 135 градусын. И все. Бізге мынаны табу керек не? Мына диагональ. Енді бұл қандай бізде? Бұл бізде косинустар теоремасы болып қалады тұрғандар. Мынау x, 4 дыбырасы 2, мынау 6, мынау 135. Косинустар теоремасы қалай еді? А, b, x болсын, мынау альфа болсын, x квадрат тең, а квадрат плюс, b квадрат минус 2ап, бұлдың косинус альфа. Вот осы косинустар теоремасы. Енді тура осыған саламыз. X тең, мынау көбірге аласамыз сразу. 4 дыбырасы 2-нің квадраты бізде 16-ны 2-ге көтеріміз. 32. Қосамыз 36. Минус 2 көбейтілген 4 дыбырасы 2 көбейтілген 6.
көбейтейін енді қарандық косинус 135 керек бізге. Косинус 135-тіңіз наверняка жаттамаған шағымыз, енді оны бізге келтіру мен тауға болады. Косинус 135 деген 90 плюс 45 деп аламын мен. Е? 90 градуста бізде функция ауысып кетеді, синус 45 болады. И таңба бұл жерде минус болады бізде. Енді минус синус 45, значит бізде қанша? Минус, минус болсам, жеп плюс болып кетеді, сонымен турасы 2 бөлінген 2 деп жазайық. Енді былай, короче. Енді есептейтін болсақ, мына 2 мен мына 2-ні қысқартайық. Е, мына 2-ні мына 2-ні қоссақ бізде 68. Так. 4-ке 6-ны көбейтем. 24. Оған 2 көбейтеді да 48, е? Сонымен 68-ге 48 болсақ. Бізде турасы 110. Ал бұл бізде 4 көбейтілген 29 болады. Енді 4 турасынан шығып кетеді, 2 турасы 29 болып қалды. Осы есептің бізде жауабы C нұсқасында бар. Келесі мына теңсіздіктер жүйесін шығарып көрейік. Беді 13-тің 2х плюс 2 дәрежесі минус 14 көбейтілген 13-тің x плюс 1 дәрежесі плюс 13 кішіне немесе тең нөлден. Так, енді бізге бірінші жіктеп алу керек. 13-тің 2х дәрежесі көбейтілген 13-тің квадраты, то есть 169 минус жүктедім, до этого алған зат жаздым. Келесі 14 көбейтілген 13-тің x дәрежесі көбейтілген 13, енді мынаны екеуін көбейтсең қайтадан x плюс 1 береді, то есть тоже жүктеді. Плюс 13 кішіне немесе тең нөлден. Енді қараңдар, функция өзі тұрса былай и тура сол функцияның квадраты тұрса, айнымалы енгіземіз ылғида 13-тің x дәрежесі мен а деп аламын. Сонымен 169 а квадрат минус 14 көбейтілген 13 а дей салайын пока что, плюс 13 кішіне немесе тең нөлден. Енді осы жерден давайте 13 жақшаның сыртына шығарып жіберейін. Сонымен 13 а квадрат минус 14 а плюс 1 кішіне немесе тең нөлден. Енді 13 мына жаққа барады да бөлінеді. И сонымен мына теңдеудің өзі қалып қалады, 13 а квадрат минус 14 а плюс 1 кішіне немесе тең нөлден. Енді бұл жерден бізде а1-іміз 1 шығады, а2-іміз 1 бөлінген 13 шығады. Вот. Енді бұны бізге сызу керек. 1 бөлінген 13 бояймыз, мына кішіне немесе тең тұр. И 1 плюс минус плюс. Ең соңғы таңбағандай кіші деп тұр. Минус шығын бояймыз. Енді бұл деген бізде қайтадан жазамыз, а бізде үлкен 1 бөлінген 13-тен а бізде кіші немесе тең 1 дейді. Же. Енді ана орнына келіп қайтадан қою керек бізге. 13-тің x дәрежесі үлкен немесе тең 1 бөлінген 13, то есть 13-тің минус 1 дәрежесі кіші, қысқартамыз, x үлкен немесе тең минус 1-ден. Келесі 13-тің x дәрежесі кіші немесе тең 1-ден, 1-ді 13-тің 0 дәрежесі деп алсам, сонымен қысқарады x кіші немесе тең 0-ден деп шығады. Енді бұны қиылыстыратын болсақ, минус 1-ден 0-ге дейін деген жауап шығады. Ол бізде е нұсқасында. Ой, екінші теңсіздік бар ғой бізде. Пока осыны жазып алайық. Так, мынаның ответін просто жаттап алайық. Минус 1-ден 0-ге дейін бәрін өшіре салайын. Екінші теңсіздік 5 көбейтілген x плюс 3 бөлінген 2 дей салайық. Минус 4x үлкен минус 3 минус 5 бөлінген 2x дей салайық мынаны. Енді так, 5x плюс 15 бөлінген 2 минус 4x үлкен минус 3 минус 5x бөлінген 2. Давайте енді ортақ бөлім бере салайық мынаны. 2 2 2-ден дейді. Сонымен 10x плюс 15 минус 8x үлкен минус 6 минус 5x болады. Енді так шығаратын болсақ, 10-нан 8x азайтсақ 2x, мына 5x былай қарай келсе 7x болады. Так, 15 былай қарай барса минус 15 болып барады да, мынау минус 20 болады. Сонымен x үлкен минус 3-тен шығады екен. Енді мынау сонда минус 3-тен былай қарай болады. Біздікі бағанағы ответіміз қалай еді, 0-ден минус 1-ден 0-ге дейін болды, осы аралық болған. Енді демек екі рет қосқан жер минус 1-ден 0-ге дейін екен. Так, е нұсқасы. Келесі шеңберде іштей сызылған дұрыс үш бұрыштың қабырғасы 8 турасы 3 дейді. Вот, аға деген слайд. Осы шеңберге іштей сызылған квадраттың қабырғасын тап дейді. Енді дұрыс үш бұрыш дегеніміз бүкіл үш қабырғасы тең үш бұрышты айтады. Вот, ол шеңберге іштей сызылыпты. Бізге қазір шеңбердің радиусын табу керек. Дұрыс үш бұрышқа сырттай сызылған шеңбердің радиусының бізде формасы а бөлінген турасы 3. Демек r тең 8 турасы 3 бөлінген турасы 3. Мынау мынау қысқарады да 8 шығады. То есть
радиус суб здесь 8 гетенки. Вот, енді айтып тұр, осы шеңберге іштей сылған квадраттың қабырғасын тап дейді. Енді қарандыр, мынау шеңбер болса, квадрат былай қойды бізде. Мына шеңбердің радиусы бізде мына диагональдің жартысы болады. То есть, мына диагональны аламыз, квадраттың 16 деп. И қабырғасын аламыз. Қабырғасын, вообще квадраттың диагональдің формуласы бар бізде. D тең A тыбырасты 2 деген. Енді демек, просто D бізде қанша тең? D 16-ға тең. А тыбырасы 2 болсын. Енді осы жерден анықтап аламыз. А тең сонда 16 бөлінген тыбырасы дейді. Енді осы жерден иррационалдықтан құтыламыз. Үстінде астына тыбырасы 2 деп айтамыз. Сонымен 16 тыбырасы 2 бөлінген 2, сонымен 8 тыбырасы 2 болады. Ол бізде H нұсқасында есептің жауабы осы. Мына функциясына кері функцияның анықтауысын тап дейді. Мына функцияның кері функциясын табу керек екен, соның анықтауысын табу керек екен. Y дислайд, Y тең 2x плюс 1, 2x плюс 1 дәрежесі. Кері функцияны қалай табады? Кері функцияны негізінен просто x-ті өрнектеп алу керек. Енді данным случае бізге мынадай көрсеткішті функцияны кері функциясын тапқан кезде ылғида ол логарифм шығады. Логарифм қалай еді? Мысалы 4-тің квадраты бізде 16-ға теңі. Енді логарифм түрінде жазатын болсаңдар, логарифм 4 негізі 16 тең 2 болады. Вот енді тура осы примермен жазайық логарифм түрінде. Демек, логарифм 2 міне негізінде жазылады. Y нерде тең x плюс 1-ге. Вот мынау бізде кері функциясы мынаның. Нет, мен жерде еще x-ті ғана қалдыру керек. X тең деп. Демек, логарифм y, 2 негіз y, минус 1 мынаяққа келеді. Тең x болып қалсын, иә. Вот, енді минус 1-ді логарифм айналдыру керек. Бұл бізде логарифм 2 негіз 2 дейміз. Сонымен логарифмді разыртылған кезде не істейді? Аргументтер бөлінеді, y бөлінген 2 болады. Сонымен тең x-ға и все, сонымен енді анықтауысын тапсақ болады, иә. Анықтауыс қалай логарифмнің бізде? Аргументі ылғи да 0-ден үлкен болу керек. Y бөлінген 2 үлкен 0-ден. Сонымен бұл жерден y үлкен 0-ден деп шығады. Вот сонда анықталуысы бізде 0-ден плюс x-ке дейін екен. H нұсқасы болады. Келесі деп былай берген, 4 бұрышты пирамиданың табан қабырғалары тізбектес натурал сан болатын тік 4 бұрыш дейді. Тізбектес натурал сан деген, то есть қатар келген. Егер пирамиданың көлемі 4-ке тең болса, биіктігі 6-ға тең болса, табан қабырғалар сан мәнілерін анықтаңыз. Енді бұл негізі 30-шы есепке берген, бірақ өте оңай, просто вариант талайсыз болады. Пирамиданың несін қалай табады? Көлемі, формасы. S тең, IV тең, 3-тен 1, S табан, көбейтілген H, иә? Вот, енді, қарандар, мынау бар бізде, 4, S табан ғана жоқ жерде. S табан деген енді табанда тік 4 бұрыш болса, ол ені мен ұзындығын көбейтесің, A көбейтілген бар. H деген бізде қанша? 6, иә? 3 пен 6-ны қысқартасың 2, 2-ні мынаяққа апарып бөлсең, 2 тең A көбейтілген болады. Енді сонда мынаяқта мысалы қайсыларын көбейтсең 2 шығады. Тек қана A нұсқасын, иә? 2-ке 1-ді көбейтсең 2 шығады. И все. Басқа нұсқалар келмейді. Сонымен A нұсқасы бізде есептің дұрыс жауабы болады екен. Келесі сұрақ айтады. Ұзындығы 36 см болатын AB кесінісінде C нүктесі берілген дейді. Мынау C дейді. AC кесінісінің 25%, мынаның 25% CB кесінісінің 6-тан 1-не тең. Мынаның 6-тан 1-не тең екен. AC кесінісінің ұзындық мәні жатқан аралықтарды табамыз. То есть, давайте AC-ны X, CB-ны Y деп алайық. Сонымен X плюс Y-іміз қанша болады? 36, иә? Демек, AC-ның 25% деген, 25%-ын қалай тұрды? 0.125-ке көйтеміз, то есть 4-тен 1-ге. AC деген x болды, сонда x 4-тен 1-ге өтсек 4, вот осы бізде, нан 6-тан 1-ге тең, то есть y-тің 6-тан 1-ге өтсек y бөлінген 6 болады. Вот, енді осы ланымызға жүйе дейміз. Вот. Енді кәдімгі бізде теңдер жүйесі, давайте осы жерден y табсақ, y бізде не болады? 36 минус x болады, орнына келіп қазір қоямыз. X бөлінген 4 тең
36 минус 6 бөлінген 6 е ортақ бөлім береміз наған 3-тен наған 2-тен сомен 3x тең 72 минус 2x болады. Мына былай қарай барса бізде 5x, 5x тең 72, x тең 14.4 шығады. Енді осы қайын аралықтары кіреді дейді бізге. А-ға кіреді, F-ға кіреді, және G-ға кіреді қалған тұсқаларға кіремейді. Осы бізде септің жауаптары болады. Келесі тік бұрышты, үш бұрышты қабырғаларының ұзындықтары өспелі арифметикалық прогрессия құрайды дейді. Одан тік бұрышты бұрышты. Егер оның ауданы 24-ке тең болса, прогрессияның айырмасын табыңыз дейді. Вот. Енді бұлай логически ойлай салатын зат, бізде Пифагор теоремасымен шығады ғой енді. Катеттері, гипотенузасы. Вот қайсы сандар арқылы арифметикалық прогрессия құрайтынын қарасақ болады негізінен мысалы. Негізінен бұл сұрасы тапсақ болады 6, 8, 10 екен. Өйткені мынау көп кездесетін катеттер мен гипотенузаның бірі 6, 8, 10, то есть арасында 2-ден қосылып отыр. Арифметикалық прогрессия ол как раз. Вот. 36-64 болсақ 100, то есть не тура Пифагор теоремасына келеді. Тағы да тексеріп көретін болсаңдар, ауданын қалай табады? Бұрыш бұрыштың екі катетін көбейтіп 2-ге бөлесіңдер, то есть 6-ға 8 бөлсеңдер 48, 2-ге бөлсеңдер 24. Сонда дұрыс деген сөз. Демек, айырымы қанша? Айырымы деген бізде д арасында қосылып жатқан сан. Ол 2-ге тең д нұсқасы. Келесі сеп кетеді. Тік призма табандағы ромбтың қабырғасы 6 см және сүйір бұрышы 60 градус дейді. Енді давайте бірінші сызбайық. Табанында бізде ромб жатыр екен. Призма. Вот, но бізде астында ромб жатқан. Қабырғалар бәрі бірде 6. Сүйір бұрыш деген мына жер 60 градус дейді бізге. Вот. Ромбының үлкен диагоналы арқылы табанына перпендикулар жүргізілген қиманың ауданы 48 см болса, призманың көлемі деп. Үлкен диагоналы бізде мынау міне ромбының. Демек, былай бізде қима жүргізілген, иә? Вот. Оның ауданы бізде 48-ге тең. 48-ге тең екен. Вот. Бізге призманың көлемін анықтаймыз. Призманың көлемі қалай? S табан көбейтілген H. Енді S табан табу қиын емес бізде, потому что қабырғалар бұрыштары бар ромбтың. Бізге бұл жерде ең басты задача биіктік табу керек. Енді қараңдар, мына қиманың ауданы қалай табылады? Қима бізде тік төрт бұрыш түрінде тұр, иә? Демек, ұзындығы мен енін көбейтеді ғой. Ені бұл жерде бізде биіктік болып тұр, ал ұзындығы бұл жерде мынаның диагоналі болып тұр ромбтың. То есть H көбейтілген диагональ тең 48 болады, иә? Сонда ауданы. Вот. Бізге мына қазір диагональдің ұзындығын табу керек, сөйтіп H табу аламыз. Ол үшін қараңдар, мен былай жүргізем кіші диагональ и мына бір бөлшекті алам. Ол бөлшекті алатын болсам анау 60 болса мынаның жартысы қанша болады? 30 градус болады. Мына жер 6, иә? Мынау 90 болады. Мына жер міне түрде бізде 90 болады. Мына жер 60 деген сөз. Енді 30 градусқа қарсы жатқан катет гипотенузаның жартысына тең, то есть 3. 60 градусқа қарсы жатқан катет 30 градусқа қарсы жатқан катетке тура 3 көбейтесіз десек болады. 3 тура 3. Демек мына жер бізде нәр 3 тура 3-ке тең. Ал общий диагональдың ұзындығы қанша? 2-ге бөлсек әрине 6 тура 3-ке тең, иә? И все, диагональдың ұзындығын таптық не? H көбейтілген 6 тура 3 тең 48. Енді все, осы жерден H таба аламыз. Мынаны былай қарай бөлеміз. 48 бөлінген 6 тура 3 сомен қысқарады да 8 бөлінген тура 3. Все, биіктік таптық. Мына жерге қоямыз. Енді бірінші S табанын тауып алайық. S табан бізде қалай? Ромбтың бізде аудан табатын формула көп, солардың бірі а квадрат көбейтін синус альфа. Екі қабырғасын көбейтіп арасындағы бұрышты көбейтсек аудан шығады. То есть не? 6 квадрат 36 көбейтілген синус 60, иә, мына жердегі. Синус 60 градусты бізде тура 3 бөлінген 2-ге тең. Мынамен қысқарады да 18 тура 3 шығады. И все, сонымен ауданы таптық. В тең 18 тура 3 көбейтілген 8 бөлінген тура 3. Мынамен қысқарады и тең 144 деген есептің бізде жауабы. В нұсқасы. Сонымен бүгін осылай бірнеше есептер талдадық. Надеюсь, кішкене болсын көмегін тигізеді. Және де мегамаз жұмыс сіздерге ұбт-да сәттілік тілейді. Осымен сау болыңыздар.